Мысыз көрермендер. Міндетті медициналық сақтандыру. Бұл жүйе жайында айтылып жүргенде бірер жыл өтсе де көпшілік көкейінде әлі күнге дейін жауын таппаған сұрақтар бар. Ал жобаның өзі оған қарамастан жоспар бойынша жүзеге асырылуда. Сонымен біз айлығымыздың санаулы пайызын не үшін беруіміз керек? Қайда беруіміз керек және ең бастысы оның есесіне не аламыз? Осы және өзге де сауалдарға толыққанды жауап алу үшін бүгін студиямызға Денсаулық сақтау ұлттық палатасының басқарма төрағасы Дәулетхан Есімовті шақырып отырмыз. Дәулетхан Серғазұлы, студиямызға қош келдіңіз. Сонымен енді алғашқы сұрағымды естіп те үлгердіңіз. Жалпы бізге осы міндетті медициналық сақтандыру деген не екенін, жалпы және ол не үшін керек екенін қарапайым тілмен түсіндіріп берсеңіз. Бұл негізі қарапайым тілмен айтқанда халықтың өзінің денсаулығына жұмсау үшін жиналатын қор. Қорда жиналудың бұл үш түрі бар. Бірінші ол жұмыскерлер өзінің жұмыскерлері үшін жұмысшылар үшін қорға ақша бөледі, соған ақша жиналады. Екінші жұмыскердің өзі өзінің жалақысынан ақша жинайды. Үшінші мемлекеттің тарапынан мемлекет әдейі осы қорға ақша бөлінеді. Мемлекет тарапынан бөлінетін ақша ол қариялар, аналар сияқты 15 категория адамдардың 15 категориясы бар. Сол адамдар үшін мемлекет қаржы бөліп әдейі соған төлейтін болады. Сонда қазіргі жүйеден ерекшелігі не де? Ең басты ерекшелігі деп санамалап айтып бере аласыз ба? Ең басты ерекшелігі меніңше бұл қазіргі мысалға қазіргі жүйенің біріншіден қазіргі жүйе тек қана мемлекеттің мойнында. Жүйені атқару ақша бөлу деген мемлекеттің ғана мойнында. Мемлекет бюджеттен ақша бөледі, сол бюджеттің ақшасына жұрттың барлығы емделіп жатыр. А екінші мына біріншіден мемлекеттік бюджетке түсетін салмақ азаяды. Салмақ азаяды. Және сол бөлініп жатқан мемлекет тарапынан бөлініп жатқан бюджеттің үстінен мынау жүйеге жиналған ақшадан тағы да қосымша ақша түседі. Түсінікті. Ол қосымша ақша жаңағы айтып отқандай жұмыскерлердің, жұмысшылардың өздерінің төлемінен жаңағы жарнасының арқасында ақша жиналған қорға жиналған ақшаның арқасында мемлекеттің бөлген бюджеттің үстінен қосымша ақша түсіп медициналық көмектің сапасы да және экономикалық жағынан да медицина саласы көтеріледі. Ал қарапайым азаматтар не ұтады? Көпшілігімізге осы қызық. Мемлекет экономикаға жаңағы түсетін салмақ азаятын түсінікті, ал қарапайым халыққа бір жағынан ақша қаржы жаңа айтқандай қаржы жағы көбейетті және медицинаның көлемі көрсететін көлемі ұлғаяды деген сөз. Екіншіден мынау қазіргі заңда мысалға егер біреу мүмкіншілігі бар адамдар медицинаның жақсы сапалы жақсы нені ақша төлеп сөйтіп алып жатса, осы сала жүйені енгізген кезде әр азаматқа қай азамат топтары болатын болса, еліміздің қай топтары болатын болса, барлығына да бір деңгейде бір сапада сондай көмек көрсетілетін болады. Ол жағын яғни мынау айлығынан берілетін жарнаның көлеміне байланысты емес. Мысалы оған біреудің айлығы көп болады, біреулер мәселен жұмыссыз дегендей. Дұрыс айтасыз. Оған мысалға мен айлығыма байланысты болмайды. Өйткені мысалға бір кісі 20 мың алады, біреу 60 мың, біреу 80 мың алып жатса да тек қана сол өзінің несін жарнасын төлеп отыратын болса көмектің барлығы қай адамға болсын бәрін бірдей көмек көрсетеді. Жарнаның көлемі белгіленді ма қазір? Жалпы қазіргі азаматтарымыз айлығынан қанша пайызын беру керек осы қорға? Оның әртүрлісі бар. Мысалға жұмыс берушілерге ол жылдан жылға өсіп отырады. Мысалға ең 5%-ға дейін жұмыс берушілер. Негізгі жүк мынау жұмыс берушілерге түсіп тұр. Жұмыс берушілерге кішкене жүккені көбірек болады оларға жұмыс берушілерге, бірақ үйдеп айтуға да болмайды. Өйткені үкіметтің жаңа айтып отырмын ғой 15 категориялыға адамдардың барлығына үкіметтің тағы өзі де көтеріп отыр ол жағын. Одан басқа жұмысшының да жұмысшы жай қарапайым адамдардың өзі де өзінің денсаулығына мынау қосқан үлесі, денсаулығын сақтау үшін қосқан үлесі, олар да өзі де төлей бастайды. Мысалға бұрын ондай ешқандай төлем болмайтын болса жұмыскерлер, жаңа айтып отырмын, жұмыс берушілер 5%-ға дейін төлейтін болса жұмыскерлер, жұмысшылар олар 2% тағы да қосып 2% өздерінің жалақысынан төлейтін болады. Осы жұмыс берушілердің, жұмысшылардың қалай берді мынау мемлекеттің берген ақшасы бір қорға жиналады ғой. Кейін ол қалай жұмсалады? Механизмі қысқаша түсіндіріп бере аласыз ба? Ол қор, оның әдейі консультативті қадағалайтын қордың комиссиясы болады. Сол арқылы бұл ақша мынау емдеу мекемелеріне конкурс арқылы таратылатын болады. Мысалға ол конкурсқа қатысу үшін емдеу мекемесі өзі аккредитация өту керек. Біріншіден, екіншіден
осы келісім шартқа отырып қор мен келісім шарт жасау керек. Сосын өздері мынау қандай емдеу шараларын жасай алады, қандай диагноздарды емдей алады, сондай ұсыныстарын жасайды. Сол ұсыныс бойынша бұл бөлінеді. Арнайы комиссия болады дегенге қарағанда, сонда мынау қордың жұмысы бақыланып отырады ғой, үнемі. Қордың үнемі бақыланып отырады. Бұл әлгі иә, көпшілікті алаңдатады. Ақша қайда кетеді? Ол жаңағы ол бір жағынан бақылап отыруға бола ма? Ұлттық банк жағынан бақыланса, екінші жағынан осындай комиссия болады. Комиссия жұмысы оның жұмысы да бағаланып отырады. Комиссия дұрыс жасап отыр ма, дұрыс жасап отырған жоқ па, дұрыс бөлініп жатыр ма, оның барлығы қадағаланады. Түсінікті. Енді жаңағыны айтып отырсыз, бірталай жаңа медициналық мекемелер тартылып отыр екен, адамдар жұмылдырылып отыр, одан басқа жаңа құқықтық өзгерістер бар. Соның барлығы қазіргідей мынау әлемдік дағдарыс деп даурығып жатырмыз ғой, осындай бір экономикалық ауыр кезеңде мемлекетімізге бір жүк болып кетпей ме? Бұл сол негізі бұның бұл жүйені енгізіліп отқан негізі де сол экономикалық медицинадан, медицина саласында экономикалық осындай дағдарыс болмау үшін жасалып отқан нәрсе. Экономикалық құлдырап жатса да, мысалға жаңа айтып отырмын ғой, бюджеттен бөлінетін ақша тапшы болып кететін кезде болатын жағдайда да мынау қордың жиналған ақшасы осы халықтың денсаулығына жұмсалайын деп отыр. Ең зор байлық әлгі денсаулық дейміз ғой, сондықтан осы денсаулықтың несіне бөлінетін ақша азаймас үшін, қайта жылдан жылға өсу үшін жасалып отқан нәрсе ғой. Сонда енді ең біріншіден мынау экономикаға, одан кейін мынау жаңа қарапайым адамдарға пайдасы бар дейсіз ғой. Бұл осындай өзінің тиімділігін дәлелдеп үлгерді ме бүгінге дейін? Халықаралық тәжірибеде бар дүние ме? Бұл енді бұл жүйені енгізу, ең бірінші енгізу үшін ең бірінші осы халықаралық тәжірибені зерттеп, зерелеп осы сондықтан енгізіліп жатыр ғой. Ең бірінші қазіргі біздің осы жүйенің басты негіздері Германияның жүйесіне ұқсайды. Сондықтан Германияны осылай зерттегеннен кейін Германия және Литва республикасының жүйесіне ұйқас қылып жасап жатырмыз. Олардың енді осы жүйелері өте жақсы дамыған. Бірақ халықаралық тәжірибе осындай екен деп көшіріп қоймаған шығармыз. Өйткені біздің өз менталитетіміз бар, географиялық орналасуымыз бар. Менталитет, экономиканың дамуына байланысты және басқа да осы өзіміздің ұлттық негіздерге байланысты осындай өзгерістер жасатылып, барлығы сарапталып, сөйтіп солай енгізіліп жатыр. Өзіңіз ашығын айтып беріңізші, мына ақпарат құралдарында жаңа түрлі мәліметтер жүр. Осы міндетті медициналық сақтандыру енгізілгеннен кейін қарапайым азаматтар мынау жеке медициналық мекемелерден ем алуға болады деген, ол рас па? Өйткені қазір енді көбі қол жетімсіз ғой олар. Қазіргі таңда мысалға біз айтсақ, бір 30-40 пайызы жекеменшіктердің осы үкіметтің тарапынан ақша бөлініп осы көмек көрсетіп жатыр деп айтсақ, кепілді түрде медициналық көмекті. Мынау жүйені енгізгеннен кейін менің ойымша жекеменшіктердің осы жүйеге қатысқан жекеменшіктердің саны ұлғаяды, көбейеді. Өйткені неліктен? Бірінші, бұрынғы жүйеде егер тек қана осы бюджеттен бөлінген ақшаға ғана қарап отыратын болса, қазір қордың жиналған ақшасы мен ақшаның саны да көбейеді, тарифтің өсімі де, тарифті өседі, тарифті ұлғаяды деген сөз. Сондықтан жекеменшіктерге бұл қызынашықтай болады да, қызығады жекеменшік мекемелер және осыған қатысады деп ойлаймын. Яғни мынау жеке медициналық мекемелер арасында бәсекелестік пайда болады ғой. Бәсекелестік тек қана жеке медициналық емес, жеке және мемлекеттік мекемелердің арасында да бәсекелестік пайда болады. Ал енді мынау қазір бәрімізге белгілі, мемлекет үлкен қолдау көрсетеді ғой, мынау әсіресе күрделі операцияларға. Қазір енді көптеген адамдар тізімде тұр, жаңа өз кезегі бойынша емін алып жатыр. Солар алаңдатушылық танытып жатыр. Осындай мемлекет тарапынан берілетін квота үзіліп қалмай ма дейді, осы жүйе енгізілгенде. Квота дегеніміз енді бұл порталалық жатқызу ғой. Ол сол күйінде қалады. Өйткені мынау жаңа айтып отырмыз, сол емдеу мекемелерінің саны жекеменшіктер енгесін саны да көбейеді, ұлғаяды, көлемі де көбейеді. Сондықтан операцияға кезекке тұру деген сол бұрынғыдай қалады. Сол күйінде ешқандай өзгеріс болмайды. Портал алқы тұрып кәдімгідей емін алатын болады. Түсінікті. Мына көрермендерден келіп жатқан сұрақ бар екен, мынау міндетті медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгеннен кейін жаңа айтып отырсыз ғой, көптеген міндет жұмыс берушілерге жүктеледі деп. Олар осы міндеттен жалтарудың амалын тауып бір алаяқтықтарға бармай ма, соның алды алынған ба дейді? Жоқ, ондай алды алынған. Оны мынау салық кодексі бойынша және қазіргі шараларға байланысты ондай жалтару деген ондай болмайды. Өйткені бұрынның барлығы қазір мынау жүйені енгізердің алдында барлығы зерттеліп, зерелеп, оның барлығы қарастырылған. Ешқандай ондай болуы мүмкін емес. Кішкене былай
әрі жұмыс берушілердің несіне, қалтасына бұлай көбірек түскен сияқты болады, бірақ оны жаңа айтып өттім ғой, мемлекет тарапынан да көп ақша бөлініп отыр. Енді ана кісілерге де, ана жұмыс берушілерге де кішкене ауыртпалық түседі, бірақ оның бәрі енді халықтың денсаулығынан артық ештеңе жоқ деп ойлаймын. Ал осы жүйе енгізілгеннен кейін мынау ерікті сақтандырудың жағдайы не болады? Ерікті сақтандыру жүйесі солай қалады. Қалады. Бірақ оның енді өзінің орнын іздеу керек болатын сияқты. Өйткені мынау қазір мемлекеттік сақтандыру енгізгеннен кейін олар егер мысалға жұмыс берушілер өздерінің жұмыскерлерін ерікті сақтандыруға саласына жасайтын болса, олар басқа бір шешімдер қабылдау керек болады. Мүмкін жақсы әлгі жағдай жасау керек болады шығар. Мүмкін басқа да бір сондай өздерінің несін. Бірақ оны әдей осыны енгізіп жатырмыз, ананы жабыңдар деп жауап тастау үкімет тарапынан болмайды. Ол әрман қартай жұмыс жасай береді. Міндетті медициналық сақтандыру бәрімізге белгілі, ұлт жоспары аясында жүзеге асырылып жатқан жобалардың бірі. Тағы бір осы ұлт жоспарындағы басымдықтардың бірі мынау медициналық мекемелерде корпоративті басқаруды енгізу. Ол не үшін керек деген сұрақ туындайды. Корпоратив бұрын мысалға бұрынғы қазіргі кезде көпшілігінде барлық билік бас дәрігердің қолында. Бас дәрігер ақшаны былай да жұмсайды, былай да жұмсайды, қайда жұмсағысы келеді. Қазірде сондай емес пе сонда? Қазірде кішкене бар. Қазір мына корпоративтік деп жатырмыз. Корпоративтік бас мына жалпы халыққа түсінікті болу үшін айтып жатырмын да. Мысалға корпоративтік басқару жүйесін енгізген кезде ол тек қана бас дәрігер ғана шеше бермейді, бүкіл мәселесін, экономика болсын, тариф болсын, емдеу мәселелері болсын, барлық бірігіп халық немесе сол ұжымның өзі барлығы бірігіп шешетін болады жағдайларды. Сондай жағдай. Кішкене ашып айтсаңыз, корпоративті басқару жаңа айттыңыз ғой, бұрын барлық билік басшылықтың қолында болды деп. Мысалы, қарапайым медбике, осы олардың барлығы соның қандай өзінің ұсыныс тілегін айта ала ма? Ұсыныс тілегі ол қандай рөлі болады осы корпоративті бақылау? Бақылау кеңесі дейміз, сол бақылау кеңесіне ұжымға соған қанша там адамдар кіреледі, соның құрамына кіреді. Халықтың негізгі өзінің сұраныстарын барлығын солар арқылы басқаруға қатыса алады. Бұдан бөлек тағы ұлт жоспары аясында мынау 81-ші қадамда қателеспесем сапа бойынша жаңағы біріктірілген комиссия құрылу керек деген тетік бар екен. Олардың қызметі қандай? Қазір ондай бұл құрылды. Бұл орган қазір жұмысын жасап жатыр. Оның негізгі жұмыстары осы жаңа айтып отырмыз ғой, медициналық көмектің сапасы деп, соның сапасын қадағалау. Екіншіден бұл хаттамалар, протоколдар бар, медициналық хаттамалар, протоколдар, соларды бекіту. Өйткені сол хаттамаларды қазір емдеу саласында соны қолданамыз ғой, сондықтан соның дұрыстығын несін қарап соны бекіту. Екіншіден дәрі-дәрмек саясатын. Сол комиссияның құрамына кімдер кіреді сонда? Комиссияның құрамына медициналық мынау қоғамдық ұйымдар, ассоциациялар, медициналық және белді сондай бір еліміздің азаматтары, еңбегі сіңген дәрігерлер дегендей сондай ұйым. Түсінікті. Дәулетхан Серғазыұлы, өкінішке орай бізге берілген уақыт шектеулі, әдегенде 15 минутымыз өте шығыпты. Сондықтан осылай студиямызға келіп өз пікірімізді білдіргенізге үлкен алғыс айтамыз. Негізгі деген сұрақтарыма жауапты алдым мен. Рахмет. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта денсаулық сақтау ұлттық палатасының басқарма төрағасы Дәулетхан Есімов болды.